Қайырлы күн баршаңызға, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үй жағдайында ең қолжетімді бағада мясной пирог дайындайтын боламыз. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды, айранымызды және кез келген қаймағымызды саламыз. Және де еріген 82% майымызды құйып, оның үстінен тұз және де шекерімізді салып, жақсылап сұйық массамызды дайындап аламыз. Және де ұнымыздың үстінен алдын ала разрыхлителді араластырып дайындап қоямыз. Және де осылай ситаның көмегімен қамырымызды илеуге кірісетін боламыз. Бірінші кезекте осылай кішкене ұнымызды салып, бірінші араластырып аламыз. Одан кейін барып, қалған ұнымызды салып, жақсылап қамырымызды илеуге кірісетін боламыз. Менің сүйікті көрермендерім, керекті құрамның барлығы мен описание бөліміне қалдырдым. Сол жаққа өтіп, міндетті түрде қарап, жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Еш өкінбейтін боласыздар. Өте дәмді, өте сочный пирог дайын болады піскен кезде. Әрі қарай осылай қолымыздың көмегімен қамырымызды жақсылап біріктіріп илеп аламыз. Иленген қамырымызды осындай целлофанға салып, 30 минутқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Одан кейін начинкасын дайындауға кірісеміз. Менде фарш, картоп, пияз және дәміне қарай тұз бен бұрышты салып, жақсылап араластырып, алдын ала дайындап қоямыз. Начинкасына тауық етін, жылқы етін, сиыр етін қолдана берсеңіздер болады. Одан кейін тоңазытқыштан қамырымызды алып, жақсылап екіге бөліп аламыз. Бір бөлігін осылай жақсылап жұқалатып жайып алғаннан кейін керекті формамызға салып аламыз. Менде форманың көлемі 30-20 диаметр. Осылай біріктіріп, жұқа жерлерін орнын осылай толтырып, жақсылап орналастырып аламыз қамырымызды. Одан кейін үстінен начинкамызды салып, барлық жеріне бірдей сыйымдылықта барғанына көз жеткізіп, осылай үстінен басып, тегістеп алыңыздар. Тегістелген начинкамыздың үстінен екінші бөлік қамырымызды жайып орналастыратын боламыз. Келесіде уже екінші қамырымызды жайып, әдемілеп жұқалап жайылған қамырымызды жаңағы формамыздың үстінен қойып, біріктіруге кірісетін боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, видеода менің қамырым кішкене кішірек болып қалды екінші бөлігі. Оған мән бермеңіздер, сіздер әдемілеп жайсаңыздар, бұндай кішкене жетіңкіремей қалу деген болмайды. Осылай әдемілеп қамырларыңыздың шет-шетін барлығын біріктіріп алғаннан кейін жұмыртқаның сарысын үстінен жағып, одан кейін өздеріңіздің қалауларыңызша күнжітпе немесе тағы да басқа нәрселерді сеуіп әсемдеулеріңізге болады. Менде видеода ақ күнжіт сеуіп әсемдедім. Одан кейін әсемделген дайын болған мясной пирогымызды 200 градусқа пешімізге салып 40-50 минут пісіріп алатын боламыз. Дайын болған пирогымызды осылай салқындатып барып кесетін боламыз. Сіздермен бірге болған Айпана. Менің видеом ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, мені қолдап кетулеріңізді сұраймын. Назарларыңызға рахмет, ас болсын.